Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugün mine ekінші күн. Videomdu түсіріп жатырмын. Кеше оқиған кірпіштерімді шығарып тастадым. Балаға қазір енді оны санаймыз. Ертеңге заготовка жасап жатырмын. Міне құм тасып жатырмын ана жақтан арбамен. Осылай бір күн бұрын құм дайындап алған дұрыс негізі. Екінші күні жұмыс жеңілдейді әжептәуір. Арбамен құм дайындап қойдым, сейіттап. Құмды кроватпен сейіттамаса, ішінде балшықтар кірпішке мешет жасайды, слабый болады сосын. Кірпіш дұрыстап шықпайды. Станокқа жабысып. Сол үшін осылай кроватпен сейіттап, бірыңғай песогын аламыз да кірпіш шығарамыз, песковлық кірпіш. Мынау міне кешегі құйылған кірпіштер. 6, 12, 24, 6, 12, 24, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 кірпіш құйыпты. 58 кірпіш құйыппыз. Альхамдулилля. Енді ертең Алла жазса кірпіш құйып бастайым. Мына бір-екі күнде мына кірпішті сатам Алла жазса. Суды толтырып қойдым бөшкеге. Бір бөшке су бір күнге жетеді. Мына жерде чанда су ағып жатыр. Чанға су құйып жатырмын. Чанда су таусылып қапты. Менің группама лайк басып тіркеліп отырыңыздар. Құрметті менің көрермендерім. Мынау міне 2 күн бұрын құйылған кірпіштер әлі шығарған жоқ. Мұны шығару керек. Қолым тимей жатыр кірпіштер шығаруға. Ана жақтан су. Үйден су ағады бері қарай. Мына жерге бөшкеге ағады. Су тоқтап қалып жатыр. Жақпай қалды су. Суды қарап келейін. Су неге ақпай қалды? Су тоқтап қалған қойдым шамасы. Сөндіріп тастайын. Үйде кір жуып жатыр ма үйде? Жоқ, су тоқтап тастады. Суды сөндіріп тастау керек. Су тоқтамайды бізде. Бізде ауылда су ақпай жатыр. Су неге тоқтап қалған? Шлангын жинап алу керек. Шлангын жинап бір жерге қойып қою керек. Су ақпай қалды. Жарайды, мен сіздермен қоштаспаймын. Ертең кешейін. Алла жазса ертең бір видео түсіремін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.